Қыздар саламатсыздар, мен бүгін мына Дона Белла шайын алдым, сонымен қатар Vita Plus и Gentleman деген шайды алған едім. Соны Дона Белла жайлы бір-екі ауыз айта кетейін. Так, бұның бірінші құрамына тоқтап кетейік. Қысқаша радиола четырехраздельная, бұл бізде бесплодияда қолданады. Әйелдерде кездесетін сабельник бұл өт жолдарын, одан кейін зат алмасуды күшейтеді, одан кейін пустырник. Пустырник білесіздер, бұл мына қан тамыр жүйесі, одан кейін жүрек жүйкесін тыныштандырады. Қан қысымда невроздарда қолданады. Спорыш бізде регенерация дейді ғой, клеткаларды қалпына келтіруге, одан кейін мочекаменная болезнь, бүйректе болатын тастарды операция шығаруға көмектеседі. Фенкель бұл основном фитоэстроген ретінде қолданады. Так, фитоэстроген дегеніміз не? Ол үшін жаңағы климакс бір-екі ауыз айта кетейік. Бізде климакс 49-52 жаста келеді болады. Бұл жаңағы гормондардың, эстроген деген гормондардың яичникте азаюы. Былайша айтқанда, әйел баласында ол тоқтайды. Сондықтан бір жылдың көлемінде менструация келмесе, уже әйелде климакс болады. Климакс кезінде ол нервке байланысты, одан кейін мынау жыныс мүшелерінде өзгеріс болады, и сонымен қатар зат алмасудың бұзылуы болады. Так, нерв жүйесіне байланысты болатын өзгерістер бұл жаңағы приливтің болуы бізде. Одан кейін жаңағыдай давлениенің түсіп кетуі, давлениенің көтерілуі, депрессияға түседі адам. Жыныс мүшесіндегі өзгерістер бұл жаңағы жыныс мүшелерінің құрғап кетуі, қалай айтсам болады, мынау матканың төмен қарай түсіп кетуі. Сонымен қатар мынау жаңағы жыныстық қатынас кезінде кішкене қанды бөліністердің болуы болады. Сонымен қатар зат алмасудың бұзылуы, бұл жерде жаңағы кальцийдің жуылып кетуі, сүйек сынғыштық болу, тағы басқа сол сияқты өте көптеген проблемалар болады. Сол кезде Дона Белланы ішетін болсақ, климакстың кезінде мен айтқан мынау тұр, фенкель деген зат бар. Сол фитоэстроген бар составында, сол фитоэстроген жаңағы гормондарды заменить етеді кішкене, сондықтан жаңағыдай болатын өзгерістердің, гормонға байланысты өзгерістердің бар климакс кезінде кішкене азаяды. Тағы қай кезде қолданады? Бұл бесплодияда қолданады. Бесплодияда тоже гормонға байланысты болуы мүмкін, болмаса жаңағы маткада болатын воспалительный процесстерге байланысты болуы мүмкін. Матка мен трубаның арасындағы, матка трубаға қарай өтетін тесік, ол иненің көзін білесіздер ғой, сол иненің көзінде өте кішкентай болады, а воспалительный процесс кезінде ол бізде кішкене жабылып қалуы мүмкін. Сол кезде жаңағы сперма өтпейді, болмаса өтпесе де кейде внематочный беременность болып қалады, жаңағы жабылып трубалар. Сол жаңағы бізде проблема болуы мүмкін. Одан кейін воспалительный процесс, асты тартып ауырған, қатты выделение келген кезде, жағымсыз иіс болған кезде, мынау асты жақ кішкене қышыған кезде, сонымен қатар тағы да не болуы мүмкін? Бізде поликистоз деген ауру бар. Сол поликистоз деген ауруда қолданады. Былайша айтқанда, маткадағы жаңағы қынапта болатын воспалительный процесстер, яичникте болатын жаңағы воспалительный процесстер, одан кейін климакс кезіндегі болатын өзгерістерде. Сонымен бірге жаңағы бесплодия, егерде инфекцияға байланысты, болмаса гормонға байланысты жаңағы бесплодия болатын болса, сол жағдайда біз қолданамыз. Так, қалай бұны қолданамыз? Бұны қолдануын бізге көрсетіп болғанда, әдемі қалар, кәдімгі мынандай пакетик болады. Ашылған іші мынандай болады. Так, ішінде мындай пакетиктер. Осы пакетиктерден ішінде 23 штук. Сол 23 штук пакетиктің біреуін аласыз да, қайнаған 100 градус шайға суды құясыз үстіне, ол 20 минут тұрады. 20 минуттан кейін алып тастайсыз, одан кейін бұл ішуге дайын болады. Осылай. Так, тыңдағандарыңызға үлкен рахмет. Егер де сұрақтарыңыз болса, звондаңыздар. Осы шайды алып ішіңіздер. Тыңдағандарыңызға сұрақтарыңыз болса, WhatsApp-қа, комментарийға жазыңыздар, лайк басыңыздар. Сіздерге үлкен рахмет.